15-ші ақпанда кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 35 жыл толады. 10 жылға созылған сұрапыл соғысқа 22 мыңнан астам қазақстандық жауынгер қатысса, соның 1 мыңдай Ақмола облысынан аттанған. Соның 60-тан астамы ерлікпен қаза тапты. Отты жылдардың тірі куәгерлері бүгінде өскелең ұрпақ өкілдерімен кездесіп, естеліктермен бөлісуде. Әсерлі кеш салтанат сарайы жанындағы қалалық үлгілі кітапханасы әзірлеген ауған соғысы тарих қойнауының бір парағы атты көрмеден бастау алды. Бұл кітапқа жалпы Қазақстанда сол ауған соғысына қатысқан ардагерлердің тізімі енген қысқаша өмір баяндары берілген. Сонымен бірге естен кетпес естеліктер, полковниктің дара жолы атты фотосуреттер көрмесі де көпшілік назарына ұсынылды. Ақмола облысында ауған соғысының 700-ден астам қатысушысы тұрады. Кездесу барысында ауған соғысы ардагерлерінің ерліктері насихатталды. Аға ұрпақ отан алдындағы парыз, туған жеріне деген қасиетті борыштың не екенін кейінгі толқынға өздерінің басынан кешкен қиындықтарын үлгі ете отырып суреттеді. Афган жерінен шыққанына 35 жыл, соған орай биыл енді үлкен іс-шаралар көп. Бүгінгі күні біздің Афган соғысының ардагерлері мынау мектептерде бәрінде, колледждерде бәрінде мынау балалармен, жасөспірімен кездесу, ол жұмыстар жыл сайынғы болып жатады. Міне сол іс-шаралардың бәрін биыл жылы өткіземіз. Ол жылдағы істеп жатқан жұмыстар. Ауған жеріне аттанған қазақстандықтардың 900-ден астамы ұрыс даласында ерлікпен қаза тапты. Үшеуі хабар ошарсыз кеткен еді. Бір сүйініштісі араға 30 жыл салып, Алексей Зуев есімді сарбаздың топырағы елге жеткізілді. Облыс бойынша 5 ақ адам болды. Соғысқа қатысқан. Соларды байқаған кезде енді өмір деген өтіп баратыр. Ал енді мынау біздің солардың ізбасарлары, мен ойлаймын мынау біздің Ауған соғысының ардагерлері деп. Өйткені арасында да бұл жігіттер 18 жасында әскерге шақырылып, бұларды әскери борышы деп, бұл жігіттерді сол өздерінің әскери борышын басқа елде, басқа мемлекетте атқарды. Сол жерде соғысқа қатысты. Біздің мынау осы өсіп жатқан жастарды отан сүйіспеншілікке, патриотизмге үйретеді. Кездесуге жиылған жастар ардагерлермен диалог құрып, түрлі сауалдарды ортаға салды. Күні кешеге дейін көпшілік қауым үшін белгісіз болып келген ауған соғысының жылнамасы отандық жаңа тарихымыздың ең қаралы парақтарының бірі болып қала береді. Даңқты батырымыз Бауыржан Момышұлы отан үшін отқа түсіп кемейсің дегені бүгінгі нақ біздің интернационалист жауынгерлеріміздің өмірімен тура қабысып жатқандай. Жалпы Ауғанстан соғысының ахуалы бүгінгі саяси тұрғысынан қалай бағаласа да, біз де олардың елге жасаған ерліктерін ешқашан да ұмытпаймыз. Кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 35 жыл толуына орай жоспарға сай Ақмола облысының аумағында ауқымды шаралар ұйымдастырылады. Сондай ақ ардагерлерге қаржылай сыйақы да берілмек. Риза Гүлшаменова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.